сәлеметсіздер ме оқушылар бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қауіпсіздік ережесі гимнастикада композициялық элементтер құру сабағымыздың мақсаты бірлескен жұмысты оңайландыру мақсатында өзінің командалық көшбасшылық дағдысын бағалау дене шынықтыру сабағында қауіпсіздік ережесі үй жағдайындағы жаттығуларды орындау барысында қауіпсіздік спорты кейінде болу керек сырға сақина сағат мойынға тағылатын әшекей бұйымдар болмау керек жаттығу жасау кезінде айналанды кедергі келтіретін немесе қауіп төндіретін заттар болмау керек көркем гимнастика қыздарға арналған спорт түрі аталмыш спортпен жасөспірімдер 4-5 жастан бастап айналысады гимнастикада адамның денсаулығын нығайтуға сұлу келбетін қалыптастыруға дене икемділігі мен үйлесімділігін сақтауға септеледі. сондай ақ оқу жаттығу тобы баланың жасына физикалық дайындық деңгейіне қарай құрылады көркем гимнастика тек ептілік күш қуат пен төзімділік қасиеттеріне баулып қана қоймай гимнастикалық заттарды қолдана білуге үйретеді шеңбер доп шоқпар ле гимнастика спортшылардың хореография мен музыканы байланыстыра білуін және спортшылардың сезімін ритмін қалыптастыруын әр қозғалыс айқындап көрсетуін талап етеді себебі ол гимнастшылардың эстетикалық тәрбиесіне айтарлықтай әсер береді баланың гимнастика жаттығуында алған білімін үнемі жетілдіріп оның элементтерін толық меңгеріп отырғаны абзал себебі көркем гимнастиканың арнайы жаттығу элементтерін орындаған сайын ол адамның өзіне сенімді болуына тұлға ретінде қалыптасуына септігін тегізеді қазақстан республикасының көркем гимнасты әлия мақсұтқызы жүсіпова он мамырда 1984 жылы дүниеге келген түркістан облысы шымкент қаласында көркем гимнастикадан спорт шебері осы спорттан олимпиадаға қазақстаннан жалғыз жолдаманың иегері 2010 жылдан жылдан бері көркем гимнастикадан қазақстан республикасының құрама командасының аға жаттықтырушысы дүниежүзілік дәрежедегі төреші көркем гимнастиканың өмірге жолдама алған жері европа континенті алғаш рет көркем гимнастика ғажаптары туралы шығарма жазған адам француз азаматы дельсарт ол көркем қозғалыс грамматикасы атты еңбегінде бала үшін әліппе қасына сондай керек деген тұжырым айтады бұл идеяны іске асырушы рақты гимнастиканың атасы саналған швейцариялық далькроза ол кісінің тұжырымы бойынша әйел адам бойында барлық керемет бар бірақ бір ғана жетіспейтін нәрсе ол көркем қимыл қозғалыс мәнерлі жүріп тұру салты деп ақтарыла жазды кейбір мемлекеттердің дене шынықтыру пәні мұғалімдерін дайындау бағдарламасында көркем ырғақты қимыл қозғалыс техникасын меңгеру арнайы пән ретінде оқытылады бүгінгі сабағымыз аяқталды назарларыңызға рахмет сау болыңыздар